Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Анар отбасының үлкен келіні. Келін болып түскеніне 5 жыл болса да әлі де ерке еді. Үш баланың анасы деп айтуға да келмейді. Өзі де әлі бала сияқты. Енесі, алғашқы қуанысы, алғашқы келіні болған соң ба еркелетіп ұстады. Түске дейін ұйықтап, түс ауа енесінің дайын шайына тұратын. Үлкен қызы Маржанды алғашқы немересі болған соң болар, Ажар апа аузынан шыққан сөздің барлығын екетпей орындайтын. Маржанға сөйлеген адаммен жауласып отыратыны да бар. Әжесінің өзін қорғаштайтынын біліп, Маржан да өте ерке болып өсіп келеді. Анасы мен әкесін тіптен адам құрлы көрмейтін. Анардың артынан ерген бір емес үш қайнысы бар еді. Үлкен қайны отбасын құрып үйге келін келген соң Ажар әжей жас келінді қолында ұстамаймын деп Анарды екі баласымен бөлек шығарды. Маржанды бермей бауырына басып, Маржан да барамын деп жыламай-ақ қуана-қуана осы үйде қалды. Анар болса тастағысы келмесе де екі көзі жасқа толған бойда кете берді. Қасында жүрген соң осы уақытқа дейін білмеген екен, енді ғана Маржанның өзінен алыстап кететінін сезді. Ата-анасы бар ма жоқ па Маржанға бәрібір. Тек Ажар әжесі қасында болса болғаны. Жаңа түскен келін де балажан болса керек. Маржанды тап-таза қылып киіндіріп, бір айтқанын орындайтын еді. Осының бәрі Маржанға ұнап қалғандай. Ажар бір күні Анар келінінің үйіне барып жаңа қоныстарын көріп қайтайын. Маржан да бір-екі күн әке-шешесінің қасында болсын деп киіндіріп баратын жерін айтқанда, жоқ бармаймын. Осында қалам деп баймаламға салған еді. Қанша көндіруге тырысқанмен еш көнер емес, туған бауырларында іздер емес. Ақыры өтірік айтуға тура келіп, қалаға барып базарға аралап келеміз деп үйден әзер алып шыққан еді. Бірақ Маржанның бұл қылығы Ажарға ерсі көрінбеді. Тек үйден шықпаған бала ғой деген ой келді. Ал шын мәнінде Маржанның бұлай істегені дұрыс емес еді. Ата-анасын сағынып, іздемеген қайбір жақсы дерсің. Әжесіне әбден бауыр басқан соншалық тіптен бір тепірет болса да ата-анасы мен бауырлары жайлы сұраған емес. Базарға деген сөзді естіген соң ғана кейініп жолға шыққан болатын. Есіктің қоңырауы шырылдаған кезде Анар кім болуы мүмкін деп есікті ашып қалып еді. Аң-таң Маржан мен енесін көріп қуанып кетті. Әсіресе Маржанға бірден жабысып, балапан, балапаным деп құшақтап сүйіп жатыр. Маржан болса бала болған соң ба әлде сағынбаған ба, анасын құшақтап тұрды да ішке қарай жүгіріп кетті. Сәлем бердік апа деп Ажар анасына сәлем салып ішке кіргізді. Маржан бауырларын көріп мәз емес, бауырларының жаңа ойыншықтарын көріп мәз болып ойнап отыр. Кеш бата бастап еді, ызыңдап бастады әжесіне. Базарға қашан барамыз? Қашан қайтамыз? Ертең барамыз. Балам, қазір кеш болды деп бәрі жабылып көндірді. Анар болса Маржанға қарап көзіне жас алып жүр. Өздерінен алыстап кеткенін енді түсінгендей. Қасына отырып құшақтап әңгіме айтқысы келіп еді, жақын тартса да Маржан сұрағына жауап қатпастан інілерімен жүгіріп ойнап жүрді. Ауылға қайтып бара жатқан Маржан мәз. Таксиге отырып алып түспей терезесінен әкесі мен анасына қол бұлғап тұр. Түсіп сау бол деп айтуға қорқатындай алып қалатын сияқты көрінді. Такси жүріп кеткен соң Анар жылап алды. Жол бойы Ерланды көндіріп әлек. Көрдің бе, қызымыз бізден алыстап кеткен. Тездетіп қолымыз қалмасақ. Ой, сен де айтады екенсің. Әжесінің қызы ғой енді, болмайтын затқа жылап, сен де деп ұрсып тастады. Анардың іші бір түрлі болып, сол Маржан кеткен күннен бастап өзін жайсыз сезініп жүр. Ашуланшақ болып кеткендей ме, үйдегі екі балаға да көңіл бөлуді қойғандай. Бар ойы қалайда Маржанды қолына алып келу. Кезінде Анар әжесінің қойнына бергені өзі еді. Жас болған соң болар, түн ұйқысын қимай жыласа да тұрмай жата беретін. Түн демей, күн демей Ажар әжей қараған еді. Ал енді сол жастық шақтың қателіктерінің зардабын тартып жатқан секілді. Маржан есейіп бой жетті. Өзі сұлу әдемі қыз еді, бірақ өте өр көкіректеу екен. Адам баласын менсіне қоймайтын, тіпті үйге келетін туған туыспен де амандасып қал сұрасуды білмейтін. Өз бөлмесіне кіріп алып музыка тыңдап жататын, кім келіп кетіп жатыр ешкіммен шаруасы жоқ. Мектеп бітіруге жақындап қалған сәті еді. Үйдегі жеңгесімен күн әрі сөзге келіп қалуды шығарды. Оның себебі үлкен қыз болған соң өз артын жинап, өз кірін жуған жеңгесі еді.
ал Маржан болса қолының ұшын қимылдатпайтын. Ол Ажар әжейдің тәрбиесінен еді. Еркелетіп тастаған, бетіне қаратып ешкімді сөйлетпеген. Кегезері тіпті осы Маржан үшін келіні екеу ренжісетін. Осының барлығын көріп естіген соң Анар ерлармен ақылдаса, Маржанды қалаға қолдарына аламыз деп шешті. Ажар әжеге хабарласып мән-жайды айтып еді, өкпелеп бергісі келмей ақыры ерланның айқай шуымен алып кетті. Маржан қалаға келген соң үйренісе алмай жүрді, тіпті бауырлармен де тіл табысу қиынға соқты. Ауылда ештеңе істеп көрмеген ол, бауырлармен анасының өзіне көмектес деген сөзін бұйырып тұр дегендей қабылдап ашуланып жылап алатын. Анар сөйлесе, анам ғой деп тыңдап тұрған Маржан жоқ. Ешкімге көнбей, біреу сөйлесе жылап тамақ ішпей бөлмесіне тығылып отыратын. Үйренісе алмай, жүр, тиіспеңдер деп Анар ешкімге сөйлетпейтін. Бірақ Маржанның бұл қылығы дұрыс емес еді. Қаладағы мектепке ауысқан соң, жаңа қыз болған соң мектептің жігіттері де Маржанға көз сала бастады. Өзі сұлу, ауылдың аңқау қызы деп жігіттер маза берер емес. Маржан болса бірде біреуіне пысқырып қарамады да. Ауылда жігітпен жүру дегенді білмей, қалаға келген Маржанға бұл ерсі көрінген еді. Маржан мектепті бітіріп, жоғарғы оқуға түсті. Оқуында жақсы оқыды, бірақ сол мінезі өзгерген емес. Анар болса, Ажар әжей сияқты Маржанның сөзін сөйлеп, көп қорғаштайтын. Онда ақсы солай бауырына тартамын деп ойлайтын. Бірақ бұл Анардың үлкен қателігі болды. Екі жақта да өзінің сөзін сөйлейтін адам болған соң Маржан тіптен аспандап кеткендей. Алдағы өмірінде бұл Маржан үшін үлкен сабақ болатыны анық еді. Бірінші курсын тамамдаған соң Маржан өзінен 5 жас үлкен жігітке тұрмысқа шығам деген жаңалығымен барлығын есеңгіретіп тастады. Барлығын жан-жақтан көндіруге тырысқанмен еш пайда болмады. Оқуыңды бітіріп жассың ғой қайта асқасың деген ата-анасының сөзіне де құлақ аспады. Маржанның бұл жігітпен танысуда бөлек әңгіме. Күнделікті қоғамдық көлікпен жүргісі келмеген Маржан сабағына таксимен баратын. Сондай күннің бірінде жол бойында такси ұстап тұрған сұлу қызды көріп, Берік деген жігіт тоқтап танысқан еді. Күнделікті Маржанды сабағына тасып жүріп, екеуі бір-біріне ғашық болады. Берік жақсы жерде жұмыс жасайтын жақсы отбасының жалғыз ұлы. Маржан болса Берікті өзіне емес, ақшасына көп қызығатын еді. Күнде қымбат сыйлық, қымбат ресторанда жүріп, ұнап қалған еді. Жаңа отбасына келген күннен бастап, Маржан өзін өзі үйінде жүргендей сезінді. Маржан құтты орнына ұзатылған кезі еді. Ата енесі жалғыз баласының әйелі болған соң асты үстіне түсіп жүр. Ұйқысынан түсте тұрса да енесі үндемей шайын қойып дайындап күтіп отыратын. Шай үстінде енесі сырласып әңгіме тартқысы келеді. Маржан тіс жармайтын. Берік кешке дейін жұмыста, ал Маржан болса жаздық демалыста қолы бос болса да үй шаруасымен айналысқан емес. Беріктің жұмыстан келетін уақытын бөлмесінде жатып зарыға күтетін. Берік келе салысымен енесі дайындаған тамағын беріп, Берікті сыртқа қыдыртуға көндіріп, екеуі көлікпен қыдыруға шығып кететін. Түні бойы түнгі қаланы шарлап, түн ортасында оралатын Маржан мен Беріктің бұл қылығы ата-аналарына үндемеді. Жастар ғой, жас күндерінде қатырсын, қызық көрсін деп, ұлдарының бақытты екеніне дән риза еді. Маржанның қылығы күннен күнге енесіне жақпай бара жатыр. Бөлмесінен шығып, үй шаруасына көмектесу деген жоқтың қасы. Берік үйде болған кезде ғана бөлмесінен шығады. Оның өзіне тамақтанып болған соң Берікті алдап сұлап көндіріп, сыртқа шығып кететін. Тіпті күйеуінің жұмысқа киімін дайындау жоғы жоқ. Барлық тірлік енесінің мойнында. Маржан келін емес, бұл үйдегі ене болды. Баласының бақыты үшін барлығына көз жұма қарап жүріп, Маржанды қалай төбелеріне шығарып алғанын байқамай қалды. Маржанға ақыл айтып, кей кездер ұрсып алатын. Сол күні Берікке хабар басқаша жетіп, кешкісін көңіл күйі болмай, анасына баласы жаман көзбен қарайтын еді. Енесінің ақылын қажет қылмай, әрбір айтқан сөзін кері түсініп, Берікке күнде мамаң мені жақтырмайды. Сен жоқ кезде маған тиісіп күн бермейді деп Беріктің құлақ етін жейтін еді. Маржанның сөзіне еріп Берік бір күні ата-анасының төбесінен жай түсірді. Бөлек шығамыз деп кесіп айтты. Іштен шыққан сұр жылан қой, қалай да болса барлығына көнуге тура келді. Келіспейтіндерін айтып әкесі ашуланып еді, сөзін тыңдар бала жоқ. Өзіміз жеке өмір сүріп көргіміз келеді деп Берік те сөзінен қайтпады. Беріктің мұндай әрекетінің
авторы Маржан еді. Маржан үшін барлығына дайын Берік тіпті туған әке-шешесіне де қарсы шықты. Маржан мен Берік қаланың ортасынан пәтер жалдады. Пәтерлері Маржанның оқуының қасында еді. Сабақтан соң Маржан үйге келіп, үй тірлігін жасап тамақ жасағанның орнына жатақ алып ұйықтайтын еді. Жүкті болып қалмас үшін дәрігермен кеңесіп дәрі ішетін. Берік болса әр ай сайын жақсы жаңалықты күтетін. Маржанның құйтырқы ісінен бейхабар еді. Жұмыстан шаршап келген Берікті бұрынғыдай анасының иісі аңқыған түрлі тамақ күтпейді. Қай уақытта келсе де Маржан ұйықтап жатады. Үйдің іші шашылып дайын тамақ та жоқ. Әр кезде Маржанның айтатын сылтауы: «Жаңа келіп едім, мен де шаршап жатсам ұйықтап кетіппін ғой» деп орнынан сүйретіліп тұратын. Бірақ сонда да «Күйім жұмыстан шаршап келді-ау» деп тамақ дайындайын деп ойламайтын. Берікті құшақтап сүйіп, мойнына асылып, еркелеп, алдап сулап, соңында үйге тапсырыспен тамақ алдыртатын. Болмаса бір жерге барып тамақтанатын. Осылайша жалқау Маржанға жақсы болды. Беріктің болса жұмыстан соң үйіне қайтуға зауқы соқпайтын кездері көп болды. Себебі дайын тамақ жоқ, қысқасы үйде жылулық жоқ сияқты. Әбден анасының жұмыстан соң тәтті дайын тамағын ішіп үйренген Берік мұндай өмірді күтпеді. Арада 4 ай өтті. Сол Маржан үнемі ұйықтап жатады. Бір күні Берік Маржанға шуланып айғайлап тастады. Біз үйден осы адам сияқты тамақ ішеміз бе, жоқ па? Мұндай өмірден шаршадым. Өз үйімізге көшеміз. Ол үйде тамағым тоқ, үйім таза, киімім таза. Мен ол үйге қайтып бармаймын, деді Маржан баж етіп. Бармасаң осында қал, деді Берік ашуланып. Түнделетіп ұлының жалғыз келгені сол еді. Анасының жүрегі бір жамандықты сезгендей. Баласының ашулы екенін түріне ақ көрініп тұр. Үндеместен бөлмесіне кіріп кеткен ұлынан ештеңені сұрауға тырыспады да. Бірақ түнімен ана байғыз уайымдап ұйықтай алмады. Баласының ашулы, асып-тосып кеткен түрі әлі көз алдында тұр. Таңертең ерте тұрып, баласына таңғы ас дайындап қойып күтіп отыр. Ұйқысынан оянған Берік бірден ас үйге кіріп еді, жайнап тұрған столды көріп қуанып кетті. Мұндай столда отырып соңғы рет қашан таңғы ас ішкені есінде жоқ. Маржанмен тұрғанда жұмысына аш кетіп, сол жақтан тамақтанатын. Бүгін бір ерекше күн сияқты көрініп тұр еді. Берік кеткелі үшінші күн. Маржан қырсық бірде бір рет хабарласпады. Жақсы көрсе келеді деп Берікті күтіп жүр. Берік болса өз үйіне келгелі телефонын алып қоңырау шалуға тырыспады. Бірақ намысы жібермегендіктен ғой. Беріктің ата-анасы сөз арасында сұрауға тырысып көрді. Берік ашылып айтпады. Тек өтірік. Маржан ауылына әжесіне кетіп еді, деді. Сабақшы, әжесін сағыныпты. Жақын арада келеді, деді. Ана баяғы аралары дұрыс емес екенін сезіп, баласына сыр білдірмеді. Араға апта салып, Берік өтірігі шығып қалмасын деп пәтеріне Маржанға оралуды жөн көрді. Жұмыстан соң бірден пәтерге келді. Маржан жоқ, үйдің іші шашылып, сол жылуы жоқ. Күрсініп қарап тұрды да мұндай үйде жатып ұйықтауға жеркеніп, өзі үйді жинауға кірісті. Мұнтаздай тап-таза қылып жинап, теледидар көріп жатыр еді. Маржан келді, қолында пакетінде кешкі асы бар. Үйге кіріп тап-таза үйді көріп, бөтен үйге кіріп кеткенде Берікті көріп, «Жаным, келдің бе, сені сағындым» деп мойнына асыла кетті. «Мені кешірші, мен мұндай жұмыстар істеп көрмеген едім. Үйдің тірлігін жасап, ас дайындау мен үшін қиынның қиыны. Мен тазалықты жақсы көремін ғой. Бала күнімнен солай өстім. Сенің барлығын анамнан үйреніп алар уақытың келді. Көп ойланып, қайтып үйімізге көшеміз деп шештім. Сен де анамның қасында жүріп көп зат үйренерсің. Жалғыз екеуі ғана шоқиып отырғандарын көріп жүрегім ауырды. Мен ойланбастан асық шешім қабылдаған сияқтымын» деп Берік ағынан жарылды. Барлығын үнсіз тыңдап болған соң: «Жарайды, келісемін. Тек бір шартым бар». «Қандай шарт?» «Қандай шарт?» «Маған көлік алып берші» деп күліп қалжыңдады. «Алып беремін жаным, алып беремін. Тек жақын арада емес, келесі жылы жазда». «Рахмет жаным саған» деп Маржан Берікті қапсыра құшақтап алды. Маржан мен Берік ата-анасының үйіне қайтып оралды. Бірақ анасы Маржанды онша жақтыра қоймады. Еркек адам болған соң атасы ондай кекілдінге көңіл бөлмей «Макош» деп асты үстіне түсіп еркелетіп жүрді. Маржан бірақ атасына көңілі жылай қоймаған. Себебі әке мен шешенің жылуын көрген жоқ. Екі жақта тәрбиеленіп жүріп, еш нәрсенің қадірін түсінген емес. Тіпті үйдің шаруасын істеп көрмеген. Ал ата-анасының қолында келгенде, өзіне жақын тарту үшін анасы анар да жұмса беретпеді.
Бұл бірақ анардың үлкен қателігі еді. Барлық жайттан әжесі бейхабар. Келін болды, бәрін істеп үйренген шығар деп жүр. Өзінің тәрбиесінен кім дұрыс емес деп ойласын. Телефонмен Маржанмен сөйлескен кезде әжесінің үйдің барлық шаруасын өзі тындырып, тіпті сол үйде дөңгелетіп отырғандай майын тамызып әжесіне айтып беретін. Әжесі болса мақтап, мені ұятқа қалдырма, ақылың бар ғой сенің деп еркелетіп, ақылын айтып отыратын. Иә, әже деп құтылатын. Қанша енесі үйретіп, қатесін айтып отырса да, Маржан шол баяғы әдетін басып жүрді. Түрлі тәттілер әкеліп столға қоюдың орнына бөлмесіне апарып тығып жейтін. Босаған ыдысы мен қағазын қоқыс шелегіне тастаған кезде енесі көріп қалатын. Сонда оны кімнен тығады? Үйде не қайын інісі, қайын сіңілісі жоқ. Бар болғаны сол атасы мен енемесі. Ол кісілер столға қойса да жемес, жесе де ауыз тиер еді ғой. Бұл ісі енді шектен шыққандық, деді енесі, берікке айтып мәселенің басын шешкісі келіп. Жұмыстан келген берікті шақырып анасы сөйлесіп келді. Балам, сен дұрыс түсінбей қалма. Маржанның кей қылықтары ерсі көрінеді маған. Бөлмеге тығып жеу дегені енді шектен шыққандық қой. Мен айтсам ренжіп қалар. Мама, уайымдамаңыз, өзім сөйлесемін. Кей қылықтарынан өзім де мезі болдым. Айтып-айтып шаршадым. Басында барлығын тыңдап келіскенде болады. Кейін қайта сол әдетіне басады. Не істерімді білмеймін. Тіпті дәрігерге қаралайық десем де қарсы шығады. Оның дұрыс екен. Міне, бір жылдан астам уақыт өтті ғой. Берік бөлмеге кіріп, әдеттегідей төсектің үстінде телефон шықылап жатқан Маржанға. Ханшайым, қалыңыз қалай? Сұрасам да, сұрамасам да белгілі жақсы екен. Рахат, салқын бөлмеде жатырсың. Саған не болды? Келе салып тиісіп. Дұрыс сөйлеуге болмай ма? Берік, айтарыңды ашып айт. Біз қашан балалы боламыз? Мына сөзді естіп Маржан үнсіз қалды. Асықсың ғой, біраз уақыт өзіміз үшін өмір сүрмейміз бе деп Маржан қойып қалды. Өзіміз үшін не, Маржан? Менің жасым болса 30-ға таяп қалды. Достарымның балалары болса алды мектепке барады. Ертең екеуміз дәрігерге қаралуға барамыз. Ой, ертең не асығыс, әлі ақсаған топырлатып 4-5 туып беремін. Айтылды, бітті, ертең барып қараламыз. Сонан соң бөлмеге арзет әкеп тығып жеуді қой. Адам құсап ас үйде отырып же. Не деп тұрсың сен? Мына сөздің бәрін шешең айтты ма саған? Маған сені қарсы қою үшін мен оны сезгенмін. Мен ашуға болып көтеріп келе жатыр еді Берік. Тоқтат үндеме, шешем айтпаса да айтан анық нәрсе, бөлмеге тығып жейтінің үнемі шкафты ашып, киім аларда байқап жүрмін, түрлі заттар тұрады. Мен түсінбеймін, кімнен тығасың осы, әкемнен бе, шешенмен бе? Олардан басқа үйде ешкім жоқ, ұялсаң қайтеді. Маржан үнсіз тыңдап отыр, көзінен аққан жасты тамшыларын алақанына тиіп жатыр. Бірақ ішінен сонда да енесіне деген өшпенділігі артып, маған Берікті қайрап салды деп ашуға булықты. Көрсетем әлі саған деп жұдырығын түйді. Маржан Беріктің сөзін құлағына да ілмеді. Керісінше енесімен ерегісі енді басталғандай, ас үйге барып өзі тамақ істеуге кірісті. Әдейілеп тамақтың тұзын ащы қылып істеп, үйді жинаса да әр жерінен қалдырып енесінің жынына тие бастады. Бір жерін дұрыс емес деп бастаса болды, баж ете қалады, ал Берік үйде болса Маржаннан керемет адам жоқ. Түс уақыты. Берік түстенуге келмейтінін айтып анасына хабарласты. Маржан бұл кезде картоп қорып жатыр еді. Беріктің келмейтінін естіген сол еді, бірден картопты пісер-пістестен столға алып келді. Стол басында түстенуге жайғасқан ата-енесі тамақты ауыздарына салтып қайтып шығарып тастады. Ашуға булыққан енесі осы уақытқа дейін ішінде сақталып қалған ызасын айғайға басып шығарды. Сенің өз қолыңнан бір нәрсе келе ме? Мынауың не сұмдық? Әйел адам тамақты пісірер уақытын біледі ғой. Мама, не болды? Иә, бүгін өзім пісірдім. Сен жоқ кезде де пісіріп жүрген тамағым кішкене, адам білмесе сұрау керек қой. Не дегіңіз келіп тұр? Мені түк білмейді дейсіз бе? Осылайша екеуі ашуға болық бірін-бірі тыңдамай айғайласа бастады. Ақыры, Маржан, мен кетемін бұл үйден. Сіз маған тыныштық бермейсіз, ақыры деп орнынан тұрып бөлмесіне кіріп сөмкесін алып шығып кетті. Кешке жұмыстан оралған Берік анасының Маржанның қайда кеткенін сұрап еді. Кетіп қалды. Қайда, төркініне деп екеуінің арасында болған жайтты баяндады. Бәрін тыңдап Берік Маржанға ашуланды. Осы уақытқа дейін талай қылығын кешіріп келген еді. Осы жолы қатты көңілі қалды. Маржан болса төркініне барып, енем күн бермейді деп өтірігін сушылағызды. Берік екеуміздің арамыз бұзылды. Берік екеуінің араңы сол шалатын көпір ол бала, тіпті ата-енеңе де жібіп кетер деді.
дәрігерге қаралдың ба деді Анар анасы. Я, мен өзімнің тоғым келмейді. Әлі ана болуға дайын емеспін. Ана болуға дайындықтың еш кедергісі жоқ. Балалы болған соң өмір бәрін өзі үйретеді. Сен одан да тезірек сәби болуға, сәбилі болуға талпыныс жаса. Барынша ақылын айтып ертесіне Маржанды үйіне қайтарды. Маржан есіктен шыққан бойда телефонын алып құдағайына хабарласып кешірім сұрады. Үйіне қайтып оралған Маржанда үн жоқ. Берік тіпті салқын амандасты, кешкі асты ішіп алып, Берік еш ескертпестен сыртқа шығып кетті. Ыдысын жуып болып, Берікпен сөйлесуге бөлмеге келіп, Берікті іздеді. Телефонына қоңырау шалып еді, жауап қатпады. Берік түн жарымда бірақ келді. Жұмыстас достарымен кездесіп сыр ішіп отырып қалды. Бұл кездесуге барғысы келмеген, бірақ барып кішкене көңіл аулап қайтты. Түнде кештетіп келген Берікті қабағынан қар жауып Маржан күтті. Қайда жүрсің? Мен бір күн жоқ болып едім, біреуді тапқансың ба? Не деп тұрсың? Біреу несі? Екеуін таптым бірден деп Берік те тістеп сөйледі. Арада үш ай өтті. Берік пен Маржанның ара қатынасы жақсара қоймады. Үнемі сөзге келіп қалатын. Қанша талпынса да Маржан жүкті бола алмады. Берік екеуі бірігіп дәрігерге қарала бастады. Барлық талдаулар дайын болған кезде дәрігер екеуін бірге келуін өтінді. Дәрігер екеуін отырғызып, Маржанның енді ана бола алмайтынын айтты. Осы уақытқа дейін ішкен дәрісі кері әсер беріп, Маржанды бала көтеру бақытынан айырған. Бұл жайтты естіп, Берік есеңгіреп қалды. Қанша уақыт бойы қойнындағы жары алдап келгені жанына батты. Дәрігерден түнеріп шыққан Берік жол бойы жағашпады. Үйге келіп бөлмеге кіргені сол еді. Киіміңді жина, кет. Менен бала сүйгің келмесе не үшін жүрсің? Енді арманың орындалды. Бала ана бола алмайсың. Жоқ олай демеші, деп Маржан жылап отыр. Қолынан ұстап жұлқылап, Берік Маржанды қуа бастады. Сүретегі киімдерін пакетке мұжып салып қолына ұстатты да. Болды енді, кет. Бұл үйде саған орын жоқ. Енді өзің жалғыз рахаттан өмір сүре аласың. Боссың, деп шығарып жіберді. Ештеңе түсінбеген Беріктің анасы не болып қалды, деп жүгіріп келіп. Беріктен барлығын есіп таңырқап қалды. Балам, басың жасы әлі бақытты күндер болады. Тақтырыңа жазған шығар. О баста Аллаға қарсы келіп, міне қаһарына ілікті. Болды, деп Берікті құшағына алды. Қанша үйден қуып шықса да Берік іште Маржанды қимады. Бірақ осылай істеуге тура келіп тұр. Басқа амал жоқ. Қанша қателігіне көз жұмып қарап келді. Бұл жолы тіптен шеттен шығып кетті. Маржан Беріктің үйінен шығып ата-анасының үйіне келді. Жол бойы жылап көзі ісіп кеткен Маржанды көріп, анасының жүрегі зу ете қалды. Көзіне қарап ақ жаман бір нәрсе болғаны анық. Ертесіне Маржанның анасы құдағайына қоңырау шалды. Бірақ мен ешнәрсе шешпеймін. Беріктің өзі біледі, деп тіпті араласпаймын да. Егер қосыламын десе де қарсы емеспін, деп жауап естіді. Берікке қоңырау шалып еді. Жоқ, барлығы бітті. Мені жайыма қалдырыңыздаршы өтініш, деп тұтқаны қоя салды. Бұл сөздерден соң үміт оты өшті. Араға бір жыл шалып, Берік екінші рет отбасын құрды. Маржаннан көңілі қатты қалған, соншалық ол кеткенде Маржанға қайрылмады. Тіпті көп ұзамай әкеде атанды. Ал Маржан қайта тұрмыс құрғанмен ұзаққа бармады. Сол баяғы ана бақытынан айырылған үшін тағы да үйіне қайтып келді. Өзінің істеген ісі үшін қатты өкінгенімен не пайда. Әттең уақытты артқа қайта сырғытса, деп армандайтын. Бірақ амал қанша. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің арнама кірген кезде плейлист бөліміндегі басқа да қызықты әңгімелер, аудио кітаптарды және де өте қызықты деректерді, пайдалы ақпараттарды тыңдай аласыздар. Сондықтан төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға алдын ала рахмет.